Сәлеметсіздер ме? Менің каналымның тыңдаушылары, егер менің каналыма тіркелмесеңіздер, тездетіп тіркеліп алыңыздар. Алда қызықты да, әсерлі әңгімелер дыбыстайтын боламын. Бүгінгі тыңдайтын әңгімелеріңіз сезім бағы. Соңына дейін тыңдап, қолдап отырыңыздар. Ақсырға ауылдан шыққан қарапайым қыз, ата-анасының денсаулығында ақаулығы бар, екеуі де туа бітті мылқау жандар. Кезінде интернатта оқып жүріп, бір-бірімен танысып, отбасын құрып, араға 10 жыл салып көрген қызықтары осы Ақсырға. Анасы ауыр босанып, одан кейін ана болу бұйырмады. Басқа түссе баспақшыл деген. Қолдарындағы жалғыз қыздары Ақсырғаны медеу етіп, сабырмен өмір кешіп келеді. Әкесі етікші болса, анасы тігінші. Екеуі де ісмерлер. Ақсырға да анасынан көргенін үйреніп өсті. Тірлікке тыңғылықты тазайым. 10-шы сынып оқып жүрген кезі, көктем шыға сенбілікте мектеп жастары тал егіп, арық тазалайтын заман еді. Дәл сол сенбіде көрші ауылдан бір автобус етіп, 10-шы сынып оқушыларын Ақсырғаның ауылына әкелген болатын. Мейрамда сол жастардың легімен сенбілікке келген болатын. Ауыл сыртынан арнайы саябақ жасауға, бөлінген учаскені өңдеуге екі ауылдың жастары жұмыла кірісті. Ұлдар арық қазып, қыздар тал отырғызды. Шашын желкесіне түйіп, жіңішке белді, ұзын бойлы, ботадай көзі домаланған аққұбареңді Ақсырғаға Мейрамның көзі бір көргеннен қадалды. Өз бетінше тіршілік жасап жүрген қыз жан-жағына қарар емес. Ақсырғаның сыныптас ұлдарынан Мейрам арудың есімін біліп алды. Кейін ақырындап қасына жақындап, танысуға бел буды. Мейрам ыржалаң етіп, Ақсырғаны айналшықтап тұр. «Сәлем», деп қарақойы көзімен жігіттің бетіне бір қарап, қысқа қайырған қыздың көз қарасы «Нер жиып тұр мынау?» дегенді сөзсіз айтып тұр. Мейрам сасқалақтап, не айтарын білмеді. «Не істеп жатсың?» деді күмілжіп. «Көрмей тұрсың ба?» деп тал отырғызуға барынша кірісіп кеткен қыз сұрағына сұрақпен жауап берді. «Тал егіп жатсың ба?» дейді жігіт, әрі қарай әңгімені жалғамақ болып. «Жоқ, парашютпен секірейін деп жатырмын», деп қыз қыршаңқылана жауап берді. «Өтірік айтпаш», дейді жігіт, одан сайын не айтарын білмей. «Ішің пысып тұрса мә күрек, әрі қарай сен отырғыз, мен тупой сұрақтар қойып тұрайын қасыңда», деп қыз күректі Мейрамға ұсынды. «Мен сенімен танысайын деп едім. Неменеге өзінше болып тұрсың? Танысатын болсаң, адам сияқты таныссаңшы, қисынсыз сұрақтармен миымды ашытпай. Ақсырға болады есімім». «Мейрам», деп қолын соза бергенде, күректі қолына ұстата салған Ақсырға ала көзденіп, иығын қиқаң етіп кетіп қалды. Қолындағы күрекпен қыздың ізінен жігітсімақ қала берді. Танысулары осылайша еркелікпен басталған екі жасты өмір еркелете қоймады. Екеуі алда талай сынаққа қаларын білмейді де. Қыздың алдында күмілжіп, не болса соны айтып басталған таныстық екі жастың теңіздей терең махаббатына ұштасты. Мейрам әр демалыс сайын, мереке сайын қыздың ауылына келгіш дейтін. Ақсырға болса, құрбысы Ләззаттың үйіне сабақ оқимын деген сылтаумен барып, Мейраммен үй телефоны арқылы сөйлесетін. Ауылдың мен деген жігіттері ізінен жүгірсе де, мойын бұрып қарамайтын аруды осы бір сөзге шорқақ, тым ұяң әрі момын Мейрам қалай баурап алғанын құрбылары түсінер емес, түрі де аса ажарлы емес. Дегенмен, қыз жүрегінде ұшқын оятқан алғашқы жігіт болды. Ол ауылына келсе, Ақсырға қырық сылтау айтып, бір сағат болса да кездесуге шығып келетін. Айлы түнде жымыңдасқан жұлдыздар екі жастың пәк махаббатына талай куә болды. Кеудесіндегі бар сырын анасынан басқа жан білмейтін. Әкесі өте намысшыл әрі қатал азамат. Қызының жігітпен жүргенін біліп қойса, ұрсады деген оймен жасыратын анасы екеуі. Оның үстіне барынша үкілеген үміттері, сенім артқан сенімдері жалғыз Ақсырға. Сондықтан бұл жалғыз перзент әке алдындағы борышын ес білгелі сезініп келеді. Қателікке апармайтын жалғыз жігіт ретінде Мейрамның момындығы да ұнағаны содан болар. Арада бір жыл уақыт өтті. Екеуі де 11-ші сыныпта оқиды. Тіпті бітіруші атанғалы тұр. Қыс мезгілі болатын. Ұзынқұлақ арқылы Мейрамның ата-анасы Ақсырға жайлы естіді. Ол уақытта Мейрамның әкесі ауыл әкімі шенінде дүркіреп тұрған шағы. «Кімсің? Баймолдамын», деп гүрілдей жауап беретін. Семіздіктен ырс-ырс етіп,
бәтеңкесінің бауын орынбасарына байлататын. Шешесі болса, шіркінай, паң жүрісті, қазақы қойдың құйрығындай болған бөксесімен маңғаздана жүріп отыратын. Біздің Байеке, біздің отағасы деп-ақ күйеуінің есінен тандырып, төркінін тойдыратын тым қу, аңқау Баймолданың барбайлығын сызылып жүріп сыпырып, күлімдеп жүріп көшіретін. Бір қыз, бір ұлдан соң құлып салып, фигурам бұзылады деп балада тумады. Ақсырғаны естірткен ақпаратшылар кімнің қызы екенін де қоса жеткізді. Ести сала, жүрегі тоқтап қала жаздаған шешесі дереу күйеуіне жеткізді. Екеуі әдемі жоспарда ойластырып қойды. Сол күні Мейрам ғашығының ауылынан келген болатын. Кешкі ас үстінде шешесі әкесін түртпектеп, өзің айт деп белгі берді. Өз-өзін барынша сабырлы ұстауға тырысқан әкесі сыр білдірмей сөз бастады. «Иә, балам, сабақ қалай?» «Жақсы әке, биыл мектеп бітіресің, Алла қаласа студент атанасың. Осы Алматыға түсе салам әке». «Тәйтәрі, о несе я? Баймолда бола тұра, жалғыз ұлымды Қазақстанда оқытып қоймайтын шығармын. Әке», деп ішіп отырған шайға қақалып қалған жігіт үмітпен әкесіне бір, шешесіне бір қарады. «Әй, не болды? Көзіңді алартып әкеңе», деп шешесі де иығын қиқаң етіп баласына қойып қалды. «Еш нәрсе», деп Мейрам басы салбыраған күйі ас бөлмеден шығып кетті. Бөлмесіне барып бір байым, бір үміт жүрегін ауыртып, ұйқы бермеді. Таразының бір басында әке шешесінің талабы, екінші басында сүйіктісі. Бұл жай әңгіме емес екенін іші сезіп тұр. Шешім жасау керек. Өйткені мақтаншақ әкесінің қадалған жерінен қаналмай қоймайтынын біледі. Не болса да уақыт еншісіне аманат етті. Мектеп бітірем дегенше бірталай уақыт бар. Тәуекелге салды. Болжағаны дәл келді. Бұдан кейінде әкесі бұл мәселені талай қозғады, талай ұрыс болды. Шыдамы таусылардай күйде жүр. Тіпті сонау аңыздағы ғашықтардың өмір баянын оқып, үйімнен қашып кетіп, үйленсем қалай болады екен деп те ойлады. Ақсырғаға айтуға дәті жіберер емес. Дәл осы сәтте өзінің есею керек екенін сезініп тұр. Тіпті есейіп те кеткендей, өз тағдырына өзі иелік етуі керек. Әне-міне дегенше күлімдеп көктем келді. Айналада тіршілік оянып, табиғат жаңарып жатқанда Мейрам уақытты тоқтатқысақ келеді. Әттең қолынан келер түк амал жоқ. Мектеп бітіруге 2 ай уақыт қалды. Ақсырға жігітінің беймаза күйін көріп жүрсе де, себебін біле алар емес. Бір күні Мейрам бар күш-жігерін жинап алып, маңызды шешім қабылдады. Ол жайлы ғашығына айтпақшы. Сәуірдің 15 күні. Бұл күн Мейрамның есінде мәңгі сақталған, өміріндегі ең бақытты және ең әсерлі күн ретінде жадында. Бір аптадан бері көрмеген ғашығында сағынып тұр. Ақсырғада сылқым ғой тура. Жігіті өзі тағатсыздана күтіп тұрғанда үйінен шығып болмайды ғой. Басқа күндері сабырмен күтіп тұра беретін жігіт үшін бүгін әр минуты зорға өтуде. Әйтеуір араға сағат салып, көк көйлегі желбіреп Ақсырға шықты. «Туқ, Ахон, сенде шығып болмайсың-ау күткенде», деп амандасты ғашығымен Мейрам жігіт. «Сонда басқа күні күтпейтін ба едің?» деп қызда сөзбен шағып қалды. «Күтем ғой әрине, бірақ бүгін қатты күттім. Жүрші кеттік». «Қайда?» «Жаңа саябаққа». «Ой, не бар ол жерде? Жүрсеңші енді қырсықпай», деп қыздың қолынан сүйрей, обаста екеуі танысқан саябаққа әкетті. Енді ғана бой көтерген талдардың арасынан кезінде Ақсырға отырғызған талды адаспай тауып келді. «Есіңде ма? Екеуміз осы талды бірге отырғызып едік қой». «Иә», деп қыз аң-таң. «Ақсырға, дәл осы тал біздің танысуымызға себепші болды. Дәл осы тал қазіргі менің шешіміме куә болса екен». «Қандай шешім?» «Ақсырға, мектеп бітірген соң маған тұрмысқа шықшы». Қызда үн жоқ. «Неге үндемейсің? Осы тал біздің махаббатымыздың символына айналсын. Қарашы, өзі бір жарып жатыр екен. Бізде осынау үлкен өмірде бірге бір жарайық, көктейік, көбейік. Осы саябақ сияқты саялы, ынтымақты, үбірлі-шүбірлі отбасы болайық. Бұл біздің сезім бағымыз ғой, Ақон». «Сен не деп сандырақтап тұрсың? Ненің үйленгені? Мен оқуым керекпін. Ата-анама көмектесуім керекпін. Ақсырға, бірге оқимыз, бірге көмектесеміз ата-анаңа. Сенің ата-анаң менің ата-анам емес пе? Мейрам, ақылға кел, олай болмайды». «Болады, ең бастысы сенің қалауың», деп қояр емес.
бір сағаттай қызға тоқтаусыз ұсыныс жасап, ақырында көндірді. Қуанышы төбесіне бір елі жетпей тұр. Енді әкесі мен анасына осы шешімін жеткізуі керек. Шешінген судан тайынбас деген бар. 17 жасар бозбала дәл қазір өз махаббаты үшін күресіп, ешбір кедергеден қорқып тұрған жоқ. Үйіне келіп, әке шешесіне жай болып түсті. Түн ауа үйіне айғайлай кірді. Папа, мама, қайдасыздар? Келіңіздер бері, айтарым бар. Ойбай, мына бала ішіп алғаннан саума. Тұршы әкесі, жүрші тездетіп, деп түнгі кремін бетіне жағып отырған шешесі әкесін оятып, жалмажан бөлмесінен атып шықты. Ұйқысы ашылмаған күйде Баймолда да бәйбішесінің соңынан ілесе ерді. Не болды ей бала? Деп даусы қарлыға әкесі баласының айқайына айқаймен шықты. Папа, мама, мен білем бәрін. Нені білесің балам? Деп даусы елжітей сөйлеген шешесі әпенділігін ойнатып тұр. Мен білем, сіздер менің қызым жайлы білетіндеріңізді. Сіздер мені әдейі шетелге жібергілеріңіз келеді. Бірақ олай бола қоймас. Мен сол қызға үйленем, деп айтты да, тұрған орында қабырғаны бір тепті. Аяқ киімін шешпестен кіріп келгенін сол кезде ғана көрген шешесі қой аузынан шөп алмас ұлының бұл ісінен қорқып та тұр. Манадан бері мелшиіп тұрған әкесі креслоға отыра кетті. Шешесі болса өтіріктен сыңқылдай жылап, кәдімгі әртістік трюктарын асырып әлек. Баламау, иә, білеміз, естідік. Біз сенің атанаңбыз ғой. Сені өмірге әкелген соң жақсы өмір сүрсін дейміз. Үйленбе демеймін, үйлен. Бірақ сен әлі жассың ғой. Ел көр, жер көр. Бар ғұмырың алда ғой, ботам. Неге сен ондай шешім қабылдап тұрсың? Әлде қыздың аяғы ауыр? Егер аяға ауырласа ақшасын берейік, түсік жасатайық, кейін емдетейік, әкел қызды үйге, сөйлесейік, деп маймылдығын ойнатып жатыр. Осы кезде шыдамай кеткен әкесі, ей, сүмелек, бір дүйім ел менің айтқаныммен жүріп тұрады. Барлығы менің аузыма қарап, ауыздан шыққан әр сөзімді жерге түсірмей қағып алады. 70-тегі шалдар айтқанымды істегенде сен кімсің? Әке, тәкаппарланбай-ақ қойыңыз. Атақ абыройыңызбен мені қорқытпай-ақ қойыңыз. Мен үйленем, бітті. Деп әкесінің көзіне тік қарап, анадайда ойпырмай төбелесіп қалмаса екен деп екеуі, деп жаны шығып тұрған анасына бір қарады. Армандама, енді қалмағаны мылқаулармен құда болуым еді. Үрерге иті, сығарға биті жоқ сіңірі шыққан тас кедейлер менің төрімде отырмайды. Сен бала адаспа. Сіз адаспаңыз папа, өлсеңіз атағыңыз намаздамайды. Мына мен жалғыз ұлыңыз намаздайтын. Абыройыңыз әруағыңызға Құран оқытпайды. Менің балаларым атам үшін деп Құран оқытады. Өлсеңіз осы төр сізге қабір болмайды. Бүгінгі қалтаның баршылығын ойламай, ертеңгі көңілдің тоқшылығын ойлаңыз. Қалтамен көңіл дос емес, серіктес те емес. Келініңіз иіліп сәлем беріп тұрса, жалғыз ұлыңыз жаныңызда жалау болып жүрсе, немерелеріңіз иығыңызға асылып жатса, көңілдің тоқшылығы сол емес па? Жапшай аузыңды. Үйленгің келсе, серіктің қызын аласың. Құдам дегенде елдің алдында бетім жарық болады зато. Сіз үшін елдің пікірі менің бақытымнан артық па? Иә, артық. Сондықтан үйленбейсің. Алдырмаймын бәрібір. Онда мені іздемеңіздер. Қош сау болып тұрыңыздар. Айтпақшы қадірлі анашым, ертеңге қонақ шақырыңыз. Жалғыз ұлдарыңыздың жаназасына. Есікті бір теуіп шығып кетті. Ұлының ізінен шешесі шықпақшы болып еді. Күйеуі жібермеді. Үйінен шыға сала, досы Мақсаттың үйіне барды. Түпкір бөлменің терезесін ақырындап ұрып еді. Бауырындай болып кеткен Мақсат, ұйқылы ояу, түн жарымда өрт сөндіргендей болып келіп тұрған Мейрамды көріп шошып кетті. Дереу көшеге шығып, не болды Мико, тыныштық па? Деп алаңдаушылығын білдірді. Тыныштық болса, жүрем ба осылай, үйден кетіп қалдым. Деп есік алдындағы үлкен тасқа жантая отырды Мейрам. Не болды, не үшін? Ақсырға үшін. Не болды қыз үшін үйіңнен безіп? Макс, қазір мұрныңды бет қылам. Айтпа олай, Ақсырға көптің бірі емес. Қыз үшін атанаңа да, досыңа да қарсы шығайын дедің ба? Сенің не қарсылығың бар Ақсырғаға? Әлде оның әке шешесінің мылқау болғаны сенің де намысыңа тиіп бара ма? Досым, оның атанасының не қатысы бар? Онда неге менің әкем сияқты әңгімені тіліп тұрсың? Деп Мейрам ашуға булықты әбден. Өй, сен мені дұрыс түсінбедің. Айтайын дегенім, атанаға біз мәңгі қарызбыз ғой. Қалай сен оларды ренжіттің? Деп Мақсат досының ашуын басты. Сен еш нәрсені білмейсің ғой, деп Мейрам
Бар болған оқиғаны бастан аяқ баяндап берді. Досын тыңдап, жаны ашыған Мақсат оны үйіне қондырды. Ертесіне таңғы шайдың үстінде өз әкесінен қолдау сұрау үшін Мақсат жағдайды түсіндірді. Екі жігіттің әңгімесінен соң, «Я, Мико балам, әкім мырзаның тәкаппарлығын бұл ауылда білмейтін адам түгілі ит те жоқ шығар. Көпке мәлім қасиеті, жалғызын бездіріп жібергені өкінішті. Енді бұлай, сені бүгін қалаға апарып саламын. Жиен інімнің мойкасы бар, сол жаққа барып лаждай тұр. Мектеп шығарып жібермес, әкең әкім ғой», деп Мақсаттың әкесі қолдау берді. Бұл көмекке Мейрам шын мұқтаж еді. Бір парақ қағазға Ақсырғаға бұлай деп хат жазды. «Сүйіктім, сен үшін бүкіл әлемге қарсы шығамын. Мен қалаға кетіп барам. Сені сол жақта күтем. Ара-тұра Ләззаттың үйіне телефонына хабарласып тұрам. Переговормен. Сені шақыртам телефонға. Осылай 2 ай лаждай тұрайық. 2 ай шыда. 2 айдан соң қалада кездесеміз. Сен келем дегенше жағдайымды жасап алайын». Үшке бүктеп, Мақсатқа табыстап, Ақсырғаға жеткізуін аманат етті де, түстен кейін қалаға шығып кетті. Мақсаттың әкесі уәде еткендей, қаладағы інісінің үйіне апарып, таныстырып, табыстырды. Ертесіне ақ Мейрам жұмысқа кірісіп кетті. Бұл уақытта хат Ақсырғаның қолына жеткен еді. Ақсырға құласып қалды. Үйден кеткеніне 3-ші күн. Әке шешесі енді ғана іздеуге шықты. Көрген білгеннен сұрастырып, нөкерлері ауылдың ішіндегі бүкіл үйді тінтіп шықты. Шешесінің айдауымен Ақсырғаның ауылына барды. Қыздың үйін адаспай тауып барды. Бейтаныс адамдардың кім екенін танымаса да, Ақсырғаның әкесі ентелеп, шарбаққа жүгіріп барып күліп қарсы алды. «Әй бейшара, менің балам қайда?» деп діңкілдеген Баймолданың бет әлпетінен жақсы хабармен келмегенін сезіп, езуіндегі күлкіні жинап алды. Құлағы естімесе де, әкімнің көзіне тіке қарап тұр. «Әй байғұс, ұлым қайда? Шығар кәне, әкімнің ұлына етікші әке болмас», деп діңкілдеп, кемсітіп үлгеріп жатырды. «Сайқал қызыңа айт, баламның басын қатырмасын. Балам арқылы қарындарыңды тойдырайын деп бедіңдер. Қасындағы нөкерлеріне үйді ақтар» деп белгі берді. Сойталдай 4 еркек етікшінің қарапайым үйіне еңкейіп кіріп бара жатқанда, Ақсырғаның әкесі күйгелектеніп, алдарынан жүгіріп шығып тоқтатып әлек. Оны адам құрлы көрмеген оққағар сымақтар қарсылығына қарамады. Нөкерлері ақырында байғұс әкенің дымын қалдырмай сабап тастады. Бұл уақытта Ақсырға мен анасы ауданға базарға кеткен болатын. Үйлеріне келгенде ауызғы бөлмеде денесін ала алмай ыңқылдап жатқан әкесін көргенде жан ұшыра шырқырап, көршілерді көмекке шақырды. Шамамен 1 сағаттай орнынан тұра алмай жатуының себебі бар екен. Әлгі нөкерлер байғұстың қабырғасын сындырып тастапты. Оны да ауданға көрші жандостың көлігімен апарып, рентгенге түсіріп, ауруханаға жатқызған соң бірақ білді. Бірақ Ақсырға әкесіне осыншама қастандықты кім және неге бұлай жасағанын білмейді. Өйткені әкесі айту үшін 2 қолын көтеруге шамасы жоқ. Арада 2 апта уақыт өтті. Әкесінің беті бері қарап, лаждап қызына айтып бер. Епке келмей, әлсіз саусақтарымен зорға түсіндірді. Кім екенін бірден білген Ақсырға дереу Мейрамның үйіне тікелей барды. Әкесіне жаны ашыған қаршадай қыз әкімнің үйіне кіріп барды. Түс ауа бастаған кез еді. Есілдерді сабағына ауған қыз кітаптың бетін ашуға зауқы жоқ. ұбт дегеннің біліп саласына алғаш енген жылы ғой. Ол болса әкесін уайымдаймын деп мектепке бармағалы 2 апта уақыт болды. Сол күні де мектепке бармай әкесінің қасында отырған еді. Әлгі хабардан соң бір орында отыра алмады. Түс ауа көрші ауылға бет алды. Трассада кездескен жол-жөнекей көлікке мініп, Мейрамның ауылынан бір-ақ шықты. Ауласынан кіре сала, «Аға, тәте» деп айғайға салды. «Кім бұлай?» деп бөкселі бәйбіше маңғаздана үйінен шықты. «Менің әлсіз әкемді өлімшетіп сабауға қалай дәттеріңіз барды?» «Не айтып тұрсың әй, тышқан? Немене, менен есеп сұрайын дедің бе? Сен кімсің өзі? Өтірік танымаған кейіп танытпаңыз. Мен Ақсырғамын. Болсан қайтейін, әр жүр қарғам менің үйімнен», дейді менсінбей. «Қазір мен осында милиция шақырамын». «Әй сен, не деп тұрсың өзі? Ақыл есің дұрыс қызсың ба? Мүгедек адамды ұрып кеткен, мына сіздердің қастарыңызда менің есім бүтін», деп сөзбен сойғылап барады. «Әкесі» деп үйінен күйеуін шақырды. «Не болды?» деп гүрілдеп шыққан Баймолда түсінер емес. «Мен Ақсырғамын.
балаңызды бөтен үйден неге іздейсіз? Неге өзіңіз иелік етпедіңіз? Мықты болсаңыз, әлде мықтылығыңыз тек әлсіздерге жете ме? Әй сен, боқмұрын, сөзіңе ие бол. Қара мынаны, балаңыз керек болса, достарынан сұраңыз. Мақсат біледі бәрін. Менің үйімнен неге іздейсіз? Жай ғана іздесеңіз мақұл ғой, бірақ сіз қылмыс жасап тұрсыз. Мүгедек адамды ұрғаныңыз дұрыс болмады. Мен қазір милиция шақырамын. Әкең кедергі болмау керек еді. Әй, айналайын, болды, мазамдалма. Милиция емес, құдайыңды әкел, деп кекете күліп, үйіне кіріп кетті. Сондағы ойы ауылдың участковыйын шақырар дегені, алайда қыз ақылды, аудан емес, қаладан шақыртты. Онда да қазіргідей ұялы телефон жоқ. Ауылдың медпунктіне барып, стационарды телефонмен шақырам дегенше біраз уақыт өтіп кетті. Әкім үйінен қашып кетер деген оймен үйінің алдына барып отырып алды. Ойлағандай болды. Көп ұзамай-ақ әкім әйелмен үйінен шығып, көлігіне отырғалы жатқанда ақсырға айқаймен тоқтатты. Әкім аға, тоқтаңыз. Қайда барасыз? Сен өзің қыр соңымнан қалмай, басыма бәле болдың-ау, кетші айналайын, деп көлігіне отыра бергенде, сіз тоқтаңыз, ұлыңыздың қайда екенін айтам. Сол мейрам үшін әкем жан тапсыра жаздады. Мен емес, сіздер менің басыма бәле болған. Әй қыз, мен білгенмін, бір білері бар сен екенін, деп әшейінде мәнері маңқаланып, сөзі созылып шығатын бәйбіше шәң-шәң кетіп, көліктен атып шықты. Иә, мен білемін, маған қалдырған хатын ауылдас інім әкеле жатыр. Соны күтіп отырмын, сіздерге табыстауға. Хатта мекенжайы жазылған, деп алдап соқты. Бұндай айлаға уақыт созу үшін барды. Таңнан бері нәр татпаған қыз кеш бата бастаған кезде әлсіреп барады. Араға 20 минут уақыт салып, ауданнан уазекпен құқық қорғау органдарының қызметкерлері жетіп келді. Әкімде әйелде аңтаң, дым түсінер емес. Кіп-кішкентай қыздан осындай тірлік күтпек түгілі ойламапта еді. Милиционерлер көліктен түсіп, алдымен қыздан арыз алып, әкімді салып алып кетті. Әйелі болса, қызға бас салуға дайын тұр. Әттен көз алдында күйеуін әкетіп бара жатқан соң, дәл сол қателікті жасағысы кеп тұрған жоқ. Бар болғаны, өй жезөкше, сенің кесірің бәрі. Күйеуім ақталып келеді, сосын сазайыңды береді. Дайын бол, сайқал, деп жұлқынып үйіне кіріп кетті. Әл дәрмені құрыған қыз екі иығы салбырап ауылына қайтты. Үйіне жеткенде Ақсырғаның алдынан суыт хабар күтіп алды. Әкесі аурухана кереуетінде жан тапсырыпты. Тепкіден бауыры жыртылған екен. Бірнеше күн бойы тек аппараттың көмегімен жатқан әкеге еш нәрсе жәрдем бола алмады. Іштей қан тамшылап, ақырында өмірден өтті. Ақсырға есік алдындағы адамдарды көріп, шарбақтан әрі қарай кірерін, немесе кері жолмен қашарын білмеді. Қанша жерден іші сезіп тұрса да, сол суыт хабарды естігісі жоқ. Мелшиіп тұрған қызды нағаш әпкесі үйге құшағына қысып кіргізді. Есінен талықсып, қайта жиып әкесінің намазында өткізді. Бірнеше күн бойы нәр татпаған қыз әл дәрмені жоқ бойында. Дегенмен ашу-ыза оны қайрап тұр. Қалайда әкімсымақты соттату керек. Нағашыларының көмегімен және әкесінің қайтқанына түскен ақшаның бір бөлігіне қалаға барып мықты адвокат жалдады. Жарты жыл уақыттан соң бірнеше ауыр баппен әкім түрмеге тоғытылды. Бұл уақытта Ақсырға мектеп бітіріп қойған еді. Оқуға да түсе алмады. Шешесі екеуі ауылда лаждап күн көріп жүр. Мейрам болса сол кеткеніне мол кетті. Атызын салмастан хабар ошарсыз Ресейге асып кеткен екен. Ол тіпті әкесінің сотталғанын да білмейді. Күйеуі сотталғаннан кейін шешесі де ауылға қарабет болдым деп көшіп кетті қалаға. Ұлының Ресейде екенін білсе де артынан іздеп бармаған. Уақыт шіркіннің жылдамдығына шектеу барма. Сырғаған секундтар минутқа, минуттар сағатқа айналып, арада тағы бір жарты жылдық тоқтаусыз өте шықты. Ақсырға әкесінің жылдығасын беруге дайындық үстінде жүр. Түс ауа, ертеңгі қонағасына алыс жақыннан келетін туыстарды күтіп, қайта-қайта шарбаққа мойын созып, ауласын сыпырып жүр. Бір кезде бойшаң келген жіңішке жігіт құлағы қалқиып тесіліп тұрғанын байқады. Қай кезде, қай тұстан келіп қалғанын аңғармаған қызда қарап тұр. Кім бірінші тіл қатады деп, екеуі бір-біріне қарап 2 минуттай тұрды. Саламатсыз ба, кімді іздедіңіз? Деп көзін күннен көлеңкелеп, бір жағына қарай қисайып, қолындағы сыпыртқысын тастамастан белін таянған Ақсырға бірінші болып сөйледі. Сәлем, бері қарай келсеңші Ақсырға, деді әлгі жігіт. Іштей мына сары маймылдың даусы
таныс деген күйде шарбаққа жақын келді. Өз көзіне өзі сенер емес, өңіме, әлде түсіме белгісіз сезім танып тұр. Дәл өзі тоңпақтығы тарқап, ауылда қапқара болып жүрген Мейрам бір жылда бойы өсіп, арықтап, сап-сары жігітке айналған. Мойны сорайып, екі иығы шығып, біраз өзгерсе де, көз жанары сол қалпы. Қызда үн жоқ. Тыныштықты бірінші болып Мейрам бұзды. «Қалайсың жаным?» «Сәлем» деп көжектей дірілдеп жауап берді. «Мен келдім, саған келдім, сені іздеп келдім» дегені сол еді жігіттің. Қыз есін жиып алды. «Сен маған енді жолама» деп нық дауыспен батырып айтты. «Не болды?» «Әке-шешемнен бұрын саған келдім. Уақыт санаумен болдым ғой жаным» дегенде қыз біртүрлі болып қалды. «Әке-шешем? Сен не, хабарың жоқ па? Неден? Шын айтып тұрсың ба?» «Иә жаным, түсінер емеспін. Жарты сағаттан кейін баққа барам. Бұл жерде тұрма, кетуің керексің. Сен қыз не біртүрлі болып тұрсың? Күйеуге тигеннен саумысың? Кет дедім саған. Баққа барам, күт» деп үйіне кіріп кетті. Үйінде бір-екі тіршілігін аяқтап, жүгіріп саябаққа барды. Кезінде өздері танысқан жерде жігіт күтіп тұр екен. Кекілі желбіреп жүгіріп келе жатқан қызды көріп, құшақтап алуға ынталанып көріп еді. Қыз кілт тоқтап, қолын қағып жіберді. «Мейрам, ұзақ тұра алмаймын, мені тыңда, мен» деп бүкіл оқиғаны басынан бастап айтып берді. Қыздың бір сөзін бөлместен тыңдаған жігіт әкесінің сотталғанын естігенде жерге отыра кетті. Барлығын айтып болған қызда «Не дер екен?» деп тосып тұр. Арада 10 минуттық үнсіздіктен соң «Кешір, Мейрам, біз ешқашан бірге бола алмаймыз. Түсініп қара, сені көрсем, әкең есіме түседі. Менің әкемді өлтірген Қандықолдың баласына тұрмысқа шығып, ұрпағыңды көбейте алмаймын» деді де бұрылып кете барды. Аң-таң күйде жігіт жерде отырған күйі ләмим деместен қала берді. Сол кездесуден кейін екі жас бір-бірін көрмеді. Ортада 5 жыл уақыт өтті. Ақсырға ауылдас жігітке тұрмысқа шығып, шешесінің қолына күйеумен қоса көшіп келді. Оқуда оқымады. Күйеу бала ауыл мектебінің дене шынықтыру пәнінен сабақ беретін мұғалім. 7 ағайындының екіншісі. Ауылдас болған соң бұлардың тағдырынан бәрі хабардар. Мылқау құдағина қамқор бол деп ұлын жіберген енесі де алтын адам ғой шіркін. Ақсырғада бірақ екі үйдің тірлігін теңде жасап жүр. Ұлын ертіп енесінің үйін тазалап келеді де өздерінің үйлерінде жағдайын жасайды. Бір күні поштаға шешесінің зейнетақысын алуға барып тұрған еді. Есік алды адам көп. Сөйтсе, көрші ауылдағы поштада жарық болмаған соң бүкіл зейнеткерлерді осында жіберіпті. Кезекте тұрған еді. Бір кезде қара торы келген келіншек қасына таяп келіп, «Ақсырғасың ба?» деді. «Иә, танушы ма едіңіз мені?» «Әрине, сен біздің ауылдың батыр қызысың ғой» деді сықылықтай күліп. «Қойыңызшы, біреумен шатастырып тұрған шығарсыз?» «Жоға, танып тұрмын ғой. Біздің әкімді соттатқан батыр қызсың ғой. Мен Мейрамның кластасымын» деп аузы аузына шықпай әңгімені соғып тұр. Қай-қайдағына еске түсіріп жібердіңіз ғой. «Қой, көңілің түспесін. Қанша жұрттың алғысын алдың. Айтпақшы, Мейрам қайтыс болды ғой, естідің ба? Ресейде жүріп, өліпті марқұм» дегеннен әрі қос құлағы шыңылдап, дым естімей қалды. Тіпті кезегін тастап, саябаққа қарай бет алды, еріксіз. Кезінде өздері еккен талға қарап тұр. Бүкіл талдар әдемі бой көтеріп, жапырақтары жайқалып тұрса, бұл тал орта бойдан әрі өспей, құрт жеп шіріп тұр екен. Басқа талдардың көлеңкесінен көрінбей де қалыпты. Ақсырға әлгі қара талды құшақтап еңіреп жылады. Жылдар бойы жиналған сағыныш, өкпе реніш, орындалмаған арман, алғашқы махаббат, бәрі зарлы үнмен өксік араласып шығып жатыр. Дәл осы жерде отырған күйінде тастап кеткен Мейрамның келбеті көз алдына келіп, көкірегіне ащы запыран болып өртеп барады. Қанша құшақтағысы келсе де, қол ұшын тигіздірмеп еді. Өзде сүйіктісінің кеудесінен басып қойып, сағынышын басқысы келіп еді. Әттең-ай, әттең, көзі талықсып ұйқыға кетті. Көзін ашса, дәл алдында Мейрам жымиып отыр. Басынан сипап қояды. Қыз орнынан тұрып, құшақтайын десе, аяқ-қолы қозғалмайды. Сөйлейін десе, даусы шықпайды. «Мейрам, қозғалма» дегендей белгі берді. Ақыл-дегіл болған қыз көз жасын сүртіп, «Қамықпа жаным, мен әрдайым қасыңдамын ғой» деп құшақтап алды. Осы кезде ғана тіл шығып, «Мейрам, кешірші мені, мен әдейі істемедім. Мен бірақ
Өмір бойы сені сүйіп келемін. Болды, жылама дедім саған. Менің саған ренішім жоқ, бәрін білемін. Мен де сені сүйемін, жылама, қасыңдамын. Сен енді бұл жерге келме, бұл соңғы рет болсын. Ал енді көзіңді аш, оян, үйіңе қайт. Ұлың жылап жатыр, анаң ұйықтап, естімей жатыр, дегенде Ақсырға оянып кетті. Түс екенін білсе де, бір тылсым күш арқылы шынымен Мейраммен сөйлестім ба деп те ойлап тұр. Орнынан дереу тұрып, үстін қағып, бойындағы қорқыныштан ба, көрген түстің әсері ме, әйтеуір үйіне қарай жүгіре жөнелді. Міне, ол оқиғадан кейін де тағы бір жыл уақыт өтті. Ақсырға сол көрген түсті де өткен шағында ұмытпаса да еске алмауға тырысады. Өйткені жолдасы тым тамаша жігіт. Соңы